Айли, жетім. Я, қай тілде болса да, Димашқа деген халықтың ықыласы, махаббаты шексіз. Димаш, осы сәтте сен жайлы біраз нәрсеге қанық болдық. Енді тек дирспен бөлсем деген мүмкін бір сырың бар шығар. Жаңалық. Құрметті ағайын, бір қуанышты жаңалығым бар. Алла қаласа, алдағы жылы кезінде менің әлемдегі түкпір-түкпір мемлекеттердегі фан топтарының қалыптасуына ең алғашқы болып септігін тигізген үлкен тележоба I'm Singer'ді көрсеткен Хонан ТВ арнасы естеріңізде ғой бәріміздің. Сол Хонан ТВ арнасымен бірігіп, менің ең алғашқы продюсерлік жұмысым жарыққа шығайын деп жатыр. Ол I'm Singer жобасы секілді, бірақ басқа форматта, басқа бағытта, үлкен әлемдік деңгейде өтетін халықаралық әншілер байқауы. Фантастик! Сол жобаның продюсері есебінде аяқ алысым сіздердің назарларыңызды өтпек, және де жюри мүшесі боламын. Менімен бірге әр музыка саласында, әр музыка бағытында аты аңызға айналған үлкен әлемдік жұлдыздар, жас өскелең әншілерге, өскелең ұрпаққа қолдау көрсету мақсатында жюри мүшесі есебінде мен жұмыстас болады деген ниеттеміз, ойдамыз. Енді ары қайтып семіз шықпайды ғой қазақта. Сол себептен барынша осындай ғана ақпарат бере қояйын, алдағыны бәріміз бірге көре жатырмыз. Тамаша, керемет жаңалық, құрметті тыңдармандар, жанкүйерлер, барлық жаңалықтарды сіздер Димаштың аккаунтынан, сонымен қатар Димаш Ньюс арқылы біле аласыздар. Димаш, 5-ші элемент фильмі туралы біз сөз қозғағанда, біз сенің Қытайдағы Singer 2017 байқауда жарқын өнеріңді еске алмай кете алмаймыз. Сондықтан да сол байқауда сен атаған фильмдегі әйгілі Плавалагуня ариясын орындаған едің. Негізінде бұл арияны адамдар өз даусымен орындау мүмкін емес дейді. Өйткені ол компьютермен бастапқыда өңделген еді. Бірақ сен сол шектеуді бұзып, айтшы, қалай осы деңгейге жеттің? Алланың қолымен. Мүмкін, еңбек па, немесе қажырлы еңбектің жемісі ма, шабыттың ба, немесе бәрі сол таланттың үйлесі ме? Негізі барлық аспект деп жатамыз ғой. Бір адамға тоғысу керек. Қажырлы, қайрат, еңбек, өнерге деген құштарлық, жұмысқа деген құштарлық, және де тағдырға, Құдайға сену. Бұның бәрі бір адамға тоғыспаса, дәл бір сәті туындап тұрған кезде сенің кәсіби біліктілігің жеткілікті деңгейде емес болып қалса, қиын болады. Әрдайым дайын болу керек. Сол себептен мен осы тұста өзімнің ұстаздарыма рахмет айтайыншы. Мен бүгін 31-ге келіп отырсам, музыкаға кәсіби тұрғыда, музыка мектебінің кәсіби тұрғыда табалдырығын аттап білім алып бастағаныма, әлі білім алып келе жатырмын, сонда 26 жыл. 26 жыл. Былай қарағанда ол бір жас жігіттің тағдыры. Сол 26 жылдан бері дәріс алып жүрмін, әлі үйреніп жүрмін деп айтуға болады. Атақты Лучано Паваротидің өзі айтқан екен, 70-ке жақындаған шағында әлемнің ең үздік дауысы, 20 ғасырдың ең үздік дауыстарының бірі, мен ән айтуды енді түсінген секілді деп айтыпты. Сол себептен ән айтуға, өнермен, музыкамен айналысуға немқұрайлы қараған дұрыс емес. Ол өте үлкен ғылым,
түсінген адамға әу демейтін қазақ жоқ, бірақ дей тұрғанда шынайы кәсіби тұрғыда музыкамен айналысу ол тіптен бөлек дүние, тіптен бөлек дүние. Рахмет. Бәрекелді, замечательно. Димаш, расскажи, пожалуйста, еще о конкурсе Singer. Чем он был интересный, в чем его уникальность, чем он запомнился? Ну, конечно же, запомнился он тем, что... Во-первых, хочется сказать то, что этот проект запомнился мне тем, что на следующее утро я проснулся известным. Да. Когда мне было 22 года, сегодня мне исполнится 31. Буквально мы глазом моргнуть не успели, все эти годы так быстро пролетели. И пользуясь моментом, я, кстати, хочу еще одного человека поблагодарить. Dear ladies and gentlemen, in front of you, if it's possible, let me introduce to you my manager, Johnny. Johnny, where are you? Can we have you on the stage, please? If all of our dears give the huge round of applause, please! Johnny! It was improvised. You don't know about it? Okay. Идет? Эй, вот что следует. Насчет Аймсингера. Конечно, я, наверное, до конца своих дней буду помнить об этом проекте, о Китае, о первой поддержке зарубежного слушателя. Но нельзя говорить первой поддержке, потому что до этого были другие народы, другие страны, где я принимал участие на конкурсах и где мне аплодировали тоже. Но по-настоящему я почувствовал себя знаменитым только после того, как 21 января выпустили в эфир первый тур проекта Singer, где я исполнил песню SOS, там проем Deadheads. И с того момента, все как у людей. Замечательно. Но больше всего поразил меня тот факт, то, что спустя пару дней после первой трансляции на связь выходит Джеки Чан, зовет познакомиться к себе на студию. Я до этого, кстати говоря, никому не рассказывал об этом, о следующем, о том, что я собираюсь сейчас рассказать. Все-таки молодой парень приехал в большую страну там, с 2-миллиардным населением. Я все-таки верил в чудо, так как я с детства являлся и по сей день являюсь большим поклонником Джеки Чана. Мне просто хотелось где-то случайно его встретить среди 2-миллиардной аудитории. Конечно, это было нереально. И выходит первый тур проекта Singer, через пару дней он звонит сам. Но это было unbelievable. Да, иногда просто нужно поверить в свои мечты. Димаш, спасибо большое, что поделился с нами такими сокровенными чувствами. Это важно для всех нас. Спасибо тебе большое. Спасибо. Тамаша. Димаш, скажу позволение, давай вернемся к новости о конкурсе в Китае. И сейчас я бы хотел обратить внимание всех Dears на экран. У нас есть что показать.
Бәрекелді тағы да бір қошемет болсын.